Бастапараттық арна өзімсін жалғастыра тефер тізгінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Алакөл жағалауында туристік маусым ашылды. Биылғы жаз мезгілінде Алакөлдің Жетісу облысына қарасты бөлігіне 2 миллион демалушы барат деген болжам бар. Онда қазір 200-ден астам демалыс орны жұмыс істейді. Жергілікті атқарушы билік тарапынан Ақши ауылын абаттандыруға 35 миллион теңге бөлінді. Қаржыға саябақтар мен гүлзарлар жөнделеді. Ардақ Айбарұлы тарқатады. Әріпжан Ыдырысов шомылу маусымы кезінде Алматы облысының Тұздыбастау ауылынан Ақши ауылына келіп жұмыс істейді. Оның бұл кәсіппен айналыса бастағанына 13 жыл болды. Қазір өзінің жеке демалыс орнын салып жатыр. Бірақ мұнда электр желісін тарту қиын. Өйткені жергілікті билік жаңадан салынып жатқан пансионаттарға техникалық құжат беруді тоқтатып тастаған. Үш жылдың арасында мына көршілерден алып отырдық свет керек деп. Светте қазір бұл жерде оңай емес, коммерческий баға. Ауылдықымен, несімен есептегенде, екі есе боп шыға келеді ғой, үш есе ма солай боп шыға келеді. Туристік маусым ашылған кезде электр желілеріне екі есе күш түседі. Сол себепті Ақши ауылының кіреберісіне 6 трансформатор қойылды. Бескөл Ақши бағытындағы электр желілері жаңартылды. Онда бұрын 70 киловаттық болса, қазір 95 киловаттық желі тартылды. Артылған электр қуаты жаңадан салынып жатқан демалыс орындарына берілді, деді аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағылар. Бескөл Ақши бағыты бойынша бізде 110 киловаттық жоғары кернеулі электр энергиясын беру желілеріне жобалық сметалық құжаттамамыз дайын. Мемлекеттік сараптаманың қорытындысы алынған. Жобағыны 10 миллиард 262 миллион теңге болды. Біз тиісті органдарға бюджеттік өтінімізді жолдадық. Бюджеттік өтінім қолдауын тауып, қаражат қарастырылған жағдайда біз құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізуге дайынбыз. Алакөл жағалауының Жетісу облысына қарасты бөлігінде 200-ден астам демалыс орны бар. Мұнда шағын кәсіпкерлікті дамытуға барынша жағдай жасалған. Осы жағада 3-4 жыл болды. Несібеміз тауып жүрміз. Былтырдан бері порядок жасап, әкім комиссиялар келіп, құзырлы органдар бөліп берді. Ешқандай айғай шу жоқ. 4 тапшан, 3 шатыр, 12 зонтигім бар. Сол жетеді. Сезонда енді сол миллион жарымға дейін табамыз, жасыратын түрі жоқ. Сонымен бала шағаның несін киімін сонымен аламыз. Коммуналдық шаруашылықтарға қосымша штат бөлінген. Кәсіпорын көл жағалауындағы тазалықты қамтамасыз етеді. Жетісу облысының Інжу маржанына баланған Алакөлге биыл 2 миллионға жуық турист келеді деген болжам бар. Көл жағалауына қазір демалушылардың алғашқы легі келе бастады. Ақсуаттан келдік, Екпін ауылынан. Жақсы демалып жатырмыз, Алакөлге бірінші рет келіп тұрмыз міне. Жақсы бәрі, көңіл күйіміз әйбәр. Жардан түсетін жағалауға арнайы орын, сонымен қатар міне мынау сияқты қайықтар тұратын арнайы пирс дейміз ғой, тұрақ. Соның бәрін міне қамтамасыз етіп отыр. Кәсіпкер өз тарапынан бізге бейнебақылау орнатып береді. Сонымен қатар осы жағажайда өзінің жаңағы аймағында, алған аймағында қоқыс контейнерлері қойылады. Біз осы арқылы көл жағалауын толыққанды жаңағыдай абаттандыру, туристерге жағдай жасауға қалпына келтіруді қолға алып жатырмыз. Ақши ауылын абаттандыру жұмыстарына 35 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржыға орталық саябақ пен гүлзарлар жөнделеді. Сонымен қатар кәріз жүйесін жөндеу жұмыстарының екінші кезеңін жүзеге асыру жұмыстары жалғасады. Ардақ Айбарұлы, Гүлнар Жантасова, Олжас Байбосынов, 24 кейзет, Жетісу облысынан. Өскеменде визит орталық ашылды. Онда облыстың туристік әлеуеті жайлы толық ақпарат жинақталған. Өлкенің ну орманы, асқар тауы, көлі мен шөлі жайлы түрлі мәлімет бар. Мамандар туристерге қандай саяхат түрін таңдау керек жайлы бағыт береді. Ең кереметі жұрт ұлттық құндылықтармен салт дәстүрмен танысып, қазақ дастарханынан дәм татады. Қонақтарға құжат рәсімдеу жағынан да көмек көрсетіледі. Былтыр өлкеге 400 мың турист келген. Белгі көрсеткіш одан да көп болуы мүмкін. Визит орталық этноауыл ішінде қызмет көрсетеді. Неге осында ашқан десеңіз, осы жерде сол жағалау паркі орналасқан. Өте көп туристтер келеді. Сол паркқа келген туристер бізге келеді әрине. Ең біріншіден бізге келіп, ақпаратты алып, әрі қарай Шығыс Қазақстан бойынша жол жүреді.
Қазақстандағы ұлттық парктердің туристік әлеуеті біршама артты. 5 жыл бұрынғымен салыстырғанда тұмса табиғат аясындағы саяхатты таңдайтындар саны ұлғайған. Мәселен, 2019 жылы елдегі 14 ұлттық паркке 698 мың адам барса, 2020 жылы олардың саны 898 мыңға жеткен. Араға 1 жыл салып, келушілер саны 2 миллионға толды. Былтыр 2 миллион 400 мыңнан астам турист барған, ал енді шетелден келген меймандардың санынан өлсек. Пандемияға дейін Қазақстанға 8,5 миллион турист келген, 2020 жылы 4 миллион 700 мың адам елді араласа, 2023 жылы келуші саны пандемияға дейінгі көрсеткіштен асып түсті. Биыл 10 миллионнан астам шетелдік меймандар келет деген болжам бар. Елшілік туризмнің статистикасы да жақсарған. 2019 жылы 6 миллион 700 мың қазақстандық ел ішін араласа, былтыр олардың саны 9 миллион 600 мыңнан асып жығылды. Болжам бойынша жыл соңына дейін 10,5 миллионға жетуі мүмкін деген де болжам бар. Жалпы дүниежүзілік экономикалық форумның саяхат және туризм рейтингісінде былтыр Қазақстан 52-ші орынға шығыпты. 2021 жылмен салыстырғанда еліміз 66-ші орыннан 14 позицияға көтерілген. Президент туризм саласындағы 17 серпінді инвестициялық жобаның ішінде тек екеуі ғана ірі жоба екенін мәлімдеді. Оның өзіне бюджеттен қомақты қаржы құю керек деді. Яғни саланың жетілдіруді талап ететін тұстары да жоқ емес. Тақырыпты студияға келген қонағымызбен жалғастырсақ, Қазақ туризм ұлттық компаниясы басқарма төрағасының орынбасары Даниэль Сержанұлы бүгінгі біздің сарапшымыз. Қайырлы күн, Даниэль Сержанұлы, қош келдіңіз. Туризм саласының инвестициялық тартымдылығын қалай арттыруға болады? Инвесторлар туризмді қолдауға жалпы дайын ба? Әрине, туризмға деген инвесторлардың қызығушылығы жылдан жылға артып келеді. Былтыр оның алдыңғы жылғы, мысалы, 513 миллиардтай инвестициялық қаржылар құйылса бұл салаға, былтыр олардың сомасы 8 миллиардқа жақындаған екен. Яғни 53%-ға өсім көрсетіп отыр. Оның ішінде жаңағы 14 саланы қарастырсақ, нақты қонақ үй салу саласына деген қызығушылық өте зор. 40 миллиардтан астам сома осы салаға кепті. Енді қазір мемлекеттің қолдау шаралары бар. Туристік жерлерге, мысалы, қонақ үй салған кезде, басқа да туристік нысан салған кезде мемлекет оны 10% қаржысын қайтарып береді. Бұдан басқа біздің туризм министрлігінің бастамасымен оларға қолжетімді қаржы, яғни кредиттер бөлініп отыр. Олардың мерзімі жақынан 7 жылдан 10 жылға дейін ұзартты. Себебі туризмде көбінесе жобалардың өзін-өзін ақтау срогы 10 жылдан одан да асып кете бастайды. Әлі де жасайтын жұмыстар бар. Себебі біз жақында ғана өткен жиыннан нақты тапсырыстар алдық. Мысалы, инвесторларға алуға болатын бос туристік орындардың тізімін жасау, оларды қазір әкімдіктермен бірге жинақтандырып, бір цифрлық жүйеге салатын боламыз. Әлеуетті инвестордың бос жер телімдер туралы маңызды ақпарат алуға мүмкіндігі болуға тиісті, Қасым Жомарт Тоқаев. Бұл істі жүзеге асырудың жалпы жолдары қандай? Қазір жедел іске асыру үшін қолда бар ақпаратты әкімдіктермен бірге жинап, оны бір жүйеге салатын боламыз. Ал жақын арада, жылдың аяғына дейін мемлекеттік жүйелердің интеграциясы арқылы жалпы кез келген инвестор біздің сайтқа кірген кезде сол жерде қандай жер бос, сол бір жерді таңдап, соған өтінім беруге бір мүмкіндік ашу жұмысы қазір жүріп жатыр. Даниэль Мырза, демалыс маусымы енді басталып жатыр ғой. Жалпы биылғы жоспар қандай, қысқаша баяндасаңыз? Негізі биыл өткен жылғы рекордты сандардан одан да асып түсу, жаңағы ішкі туризмді өзіңіз айтып кеттіңіз, 10 миллион саяхаттан асып кетуге мүмкіндік бар. Өйткені ішкі туризм жалпы бұл индустрияның негізін қалап тұрған зат, массовый туризм деген кезде ең алдымен осы біздің отандастардың ел аралауына келеміз. Шетелден келетін келушілердің санында біразға дейін өсуін күтіп отырмыз. Былтыр 9,2 миллион адам шекарадан асып түсіп келген болса, олардың 1 миллион қонақ үйде тоқтаса, биыл 1,5 миллион туристі қонақ үйлерге тоқтап, сол жерде қызмет алады деп біз күтіп отырмыз.
Даниль Мырза, уақытта сұхбат бергенге рахмет. Бір жалғастырайық. Өзбекстан туризмді дамыту үшін елге танымал шетелдік блогерлерді тартуды жоспарлап отыр. Бұл іс елдің саяхат саласындағы әлеуетін дамытуға сеп болмақ. Оның аясында 1 қазанға дейін туристік бренд жайлы контент жасаушылардың арасында конкурс өтеді. Бұл бағыттағы істерге биыл 5 миллион доллар қаражат бөлінеді. Көрші елдің туризм секторына инвестиция ағыны да артып келеді. Мемлекет оның көлемін 2 миллиард долларға жеткізуге ниетті. Көршіміздің туристік әлеуетін Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаевтан сұрап білейік. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Рауан, армысыз, ақпаратыңызбен бөлісеңіз. Армысыз, әріптестер, Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёевтің таяудағы тапсырмасына сай 10 миллионнан астам аудиториясы бар 50 шетелдік блогер елге шақырылып, олар үшін тур ұйымдастырылады. Бұған қоса министрлік және тиісті ведомстволарға электрондық виза жүйесін жетілдіру, туристерге ыңғайлы мобильді қосымшаларды іске қосу міндеттелген. Жалпы туризм индустриясы Өзбекстан экономикасының ең жылдам дамып келе жатқан әрі келешегі зор салалардың бірі. Елдегі туризм комитетінің мәліметінше, пандемиядан кейін туристік ағынның жылдық өсімі 20%-дан асып отыр. Былтыр бұл 6 миллионнан астам шетелдік саяхатшы келіп, туристік қызметтердің экспорты 2 миллиард долларға жеткені. Соның ішінде қазақстандық саяхатшылардың қарасы қалың дейді мамандары. Из Казахстана приходится самое большое количество туристов, которые посещают Узбекистан. Қазақстаннан бізге көп саяхатшы келеді. Жалпы экономикалық ынтымақтастығы ұйымы мемлекеттерінің нарқы біз үшін өте маңызды. Былтыр сол елдерден Өзбекстанға 5,5 миллион турист аялдады. Оның басым бөлігі Қазақстан, Қырғызстан және Тәжікстаннан. Көрсеткішті әлі де арттырғымыз келеді. Мәселен, тек Ташкент, Самарқан, Бұқара мен Шахрисабзды осы бағытта дамытуға кірістік. Туристік саланы әртараптандыру саясаты осылай жүзеге асып жатыр. Көршіміз көне қалалары мен ежелгі тарихын ұқыпты сақтап, пайда көзіне айналдырып келеді. Оған қоса заманауи саяхат бағыттарын дамытуға ден қойған. Жалпы Өзбекстан биыл осы салаға 2 миллиард доллар инвестиция құюды көздеп отыр. Соның нәтижесінде туристік қызметтер экспортының көлемін 2,5 миллиард долларға дейін жеткізуге ниетті. Студия. Рауан, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Рауан Мыңбаев болатын. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы іске асырылып жатыр. Бүгінге дейін 432 жоба бойынша 10 қорытындылар берілді. Олардың ішінде медициналық пункттер, фельдшерлік, акушерлік пункттер және дәрігерлік амбулаториялар бар. Жыл сайын елімізде бет жақ кемістігі бар мыңға жуық нәресте дүниеге келеді. Осындай статистикаға алаңдаған сенат депутаты Жан Асанова арнайы сауықтыру жүйесін құру қажеттігін айтады. Себебі елімізде қосымша пластикалық операция мен оңалтуды қарастыратын бағдарлама жоқ. Тақырып тәртесін Бақыт Топтаева тарқатады. Жыл сайын Мақажанов атындағы көппейінді ауруханада бет жағының әр түрлі патологиясы бар 20 сәбиге операция жасалады. Мәселен, жырық ерін немесе жырық таңдаймен туған бөбек орта есеппен 5-7 рет пышаққа түседі. Алайда кемістікті толықтай жоюда бұның өзі аздық етеді, дейді хирург Владимир Дырда. Емдеу ісі кешенді болу керек. Хирургиялық жолмен жырық таңдайды қосқанымен баламен әрі қарай жұмыс істелуі қажет. Яғни бұл жерде логопед, ортодонт мамандар жұмылады. Көп жағдайда балалардың бет жағы қисық бітіп, тісі дұрыс қалыптаспайды. Сондықтан міндетті түрде ортодонт мамандарға жүгіну керек. Бет жағының мүкістігін жою мақсатында ота сәби туа сала алғашқы айларда жасалады. Ол мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін жүргізіледі. Ал одан кейінгі пластикалық ортодонттық хирургияға ақы төлеп жүгіну қажет. Себебі мұндай медициналық қызмет тегін мемлекеттік бағдарламаның тізімінде жоқ. Негізі арнайы түзету орталығы қажет. Мұндай орталықта бет жақ сүйегінің отасын жасайтын хирург, пластикалық хирург, ортодонт, логопед, психологтар кешенді қызмет көрсетеді. Сонда баланың оңалуы біршама тез әрі жеңіл өтеді. Қаржылық жағдайы нашар немесе осы орта дәрежедегі отбасыларға, мысалы, олардың жағдайына сәйкес келмейді. Себебі ондай балалар аптасына кем дегенде 3-4 рет логопедпен жұмыс жасау керек. Ол 20 мың теңге айналасында. Төрт аптаға көбейтсек, бір орта айлық жалақы шығады.
Жасыратыны жоқ, пластикалық тіс жақ хирургтар мен логопедтің қызметі қымбатқа бағалынады. Екінің бірінің қалтасы көтере бермейтін анық. Ал есі кіріп қалған соң, бала өзінің кемістігі үшін қысылып, психологиялық күйзеліске ұшырауы бек мүмкін. Сондықтан мамандар емдеу шараларын уақыт оздырмай жүргізген абзал дейді. Мұндай балдырғандарды оңалту мәселесі өте өзекті. Қазір біз оңалту орталықтарын салу жөнінде Самұрық-Қазына Трастпен келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Бұл ретте белгілі бір патологияны емдеп қана қоймай, өзге де кешенді медициналық қызмет көрсету маңызды. Осындай орталықтардың әр аймақта, әр қалада құрылған абзал. Бет жағы дұрыс бітпеген балаларды емдеп оңалтуға талай уақыт жұмсалып, күш-қуат сарп етіледі. Осы ретте сенаторлар кешенді сауықтыру жүйесін құруды ұсынып отыр. Олардың пікірінше, бұны мемлекеттік субсидия, грант және қайырымдылық қорларының есебінен іске асыруға болады. Бақтоптаева, Марина Золотарева, Жандос Битабаров, 24 кезет. Астана Зеленстрой компаниясының бұрынғы бас директоры қамауға алынды. Ол жемқорлық қылмыс жасады деп айыпталып отыр. Сонымен қатар өз лауазымдық өкілеттігін теріс пайдаланып, көп жылдық ағаш егу жұмыстарының құнын арттырып көрсеткен. Күдіктіге қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Полицейлер еліміздің төрт өңірінде синтетикалық есірткі өндірумен айналысқан қылмыстық топтың жолын кесті. Ұсталғандар елдің әр аймағында жалған кәсіпорындар ашып қоймалар жалдаған. Мәселен, Өскемен қаласында жиһаз бизнесінің атын жамылып синтетикалық есірткі өндірісін жолға қойған жергілікті тұрғын ұсталды. Тексеруден кейін оның Қостанай, Петропавл қалалар және Алматы облысындағы ұқсас зертханалармен байланысы бар екені анықталды. Осылайша полицейлер бір мезетте бірқатар өңірде операция жүргізіп, синтетикалық есірткінің 11 мыңға жуық дозасының таралуына тосқауыл қойды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде 6 килограммнан астам синтетика айналымға жіберілмеді, 4 тоннаға жуық прекурсор тәркіленді. Жақан жаңалықтарымен жалғастырайық. Фукусима атом электр станциясынан мұхитқа жіберілетін су қауіпсіздік стандарттарына сай жүзеге асып жатыр. МАГАТАГ-тің басшысы Рафаэль Гросси Фукусима префектурасына арнайы сапарынан кейін осылай деп мәлімдеді. Оның сөзінше зерттеу барысында мамандар су құрамынан ешқандай қауіп анықтаған жоқ. Тексеріске судағы шөгінділер мен теңіз балықтарының үлгілері де алынған. Агенттік басшысы көршілес Қытай мен Оңтүстік Корея елдеріне арнайы сапарлап, су төгінділері бойынша алаңдауға негіз жоқ деп мәлімдеді. Фукусима атом электр станциясына 2011 жылғы апаттан кейін реакторларды салқындату үшін пайдаланылатын миллион тоннадан астам су жиналды. Оны тазалау және мұхитқа төгу бірнеше жылға созылуы мүмкін. Қытайда кейінгі апталарда табиғи апаттар желеді. Бір аймағын аптап жайласа, екінші бөлігі нөсер жауынан зардап шегіп отыр. Әбден зәрезап болған жұрт үй жайын тастап жаппай көшіп жатыр. Енді елдің шығысы мен оңтүстігін топан су басып, халық арасында дүрбелең туған. Осы елдегі меншікті тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тікелей байланысқа шығуға дайын. Руслан, амансыз ба? Бұл жолы Қытайдың нақты қай өңірін су шайып кетті? Жалпы табиғи апаттан келген залал қандай? Руслан. Қайырлы күн, Жанар. Е, Қытайда соңғы кездері табиғи апат жиілеп кетті. Әсіресе Гуанси Джуан автономдық ауданы мен Фудзян провинциясы жақта жағдай қиын. Нөсер тоқтаусыз жауып, 10 өзен арнасынан шығып кеткен. Көлдер мен су қоймалары қауіпті деңгейге жеткен. Жаңа ғана тағы бір өзен тасып жатыр деген ақпар алдық. Табиғи апатынан келген шығын орасан зор болып отыр. Соңғы мәліметтерге сәйкес, зардап шеккендер саны 180 мың адамға жетті. Мыңдаған үйлер мен шаруа қожалықтар судың астында қалды. Жарық мүлдем жоқ. Су тасқыны болған елді мекендер мен қалалардан 36 мың адам эвакуацияланды. Әлі де жанын шүберекке түйіп, кезегін күтіп отырғандар көп. Құтқарушылар шығарып үлгере алмай жатыр. Апат аймағынан ең алдымен балалар мен қарт адамдар құтқарылуда. Су астында қалған үйлер, дүние мүлік, қырылған төрт түлікте сан жоқ. Өнімін әнімені жинаймыз деп отырған шаруалар қыруар шығынға батқан. Жергілікті билік 12 мың гектар ауыл шаруашылығы алқабын су шайып кеткендігі туралы хабарлады. Бүгінгі күнге дейін есептелген шығын көлемі 1 миллиард 600 миллион юаньға жеткен, немесе долларға шаққанда 225 миллион ақш доллар деп бағаланып отыр. Сунлинься мен Чаопин гидроэлектр станциялары судың аузын қазір ашып жіберді. Төменге қарай максималды деңгейде су тастап жатыр. Өзендер тасып, бойында орналасқан елді мекендер мен қалаларды су басты.
Төтенше жағдайдағы шұғыл әрекет ету жоспарын іске қостық. Эвакуация аяқталғанша ұстап тұра алмаймыз. Басқа амал жоқ. Су біз болжаған мөлшерден артық келіп жатыр. Бір тәуліктің ішінде тереңдігі 60 метрге дейін жетті. Бұл аса қауіпті деңгей. Жауын шашын тоқтамайтын болса, ірі апат болуы мүмкін. Азық-түліксіз қоршауда қалған елді мекендер де бар. Жергілікті жерде төтенше жағдай жарияланды. Төмендегі Лю-Джоу қаласындағы порттардың жұмысы тоқтатылып, паромдар жағаға шығарылды. Теміржолдар зақымданып, 17 бағытта пойыз қозғалысы тоқтатылды. Сонымен қатар төпелеп жауған нөсерден таулы аймақтарда сел жүріп, жолдарды басып қалған. Орталық штаб із-түссіз жоғалғандар мен көз жұмғандар және жарақат алғандар туралы әзірге мәлімет таратпай отыр. Синоптиктер суға жақын орналасқан ауылдар мен шаһар тұрғындарын сақтануға шақырып, дабыл қағып жатыр. Болжам бойынша жауын шашын жақын күндері тоқтайтын түрі жоқ. Жанар, мендегі бір ақпарат осындай. Руслан, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен Қытайдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Руслан Бақытбекұлы болатын. Жақан жаңалықтарын әрі қарай жалғастырайық. Үндістанның солтүстігінде жолаушылар көлігі шатқалға құлады. Салдарынан 10 адам мерт болды. Тағы бірнеше кісі жарақат алған. Құтқарушылар оқиға орнына жылдам жетіп, зардап шеккендерді жақын маңдағы ауруханаға тасымалдап жатыр. Апаттың себебі әзірге белгісіз. Көліктегілер туристер екені де анықталды. Билік апаттан аман қалғандардың жан-жақты көмекпен қамтамасыз етілуін тапсырды. Тергеу жүріп жатыр. Пакистанда бірнеше күн бұрын жоғалып кеткен альпинистің мүрдесі табылды. Марқұм Жапония азамат екені анықталды. Бұл ақпаратты Исламабадтағы Жапония елшілігі растады. Ол елдің солтүстігіндегі ең биік таулардың бірін бағындыру кезінде қаза тапқан. Қазір құтқарушылар із-түссіз кеткен тағы бір альпинист іздестіріп жатыр. Пакистанда жыл сайын бірнеше спортшы әлемде биіктігі жағынан екінші екі тау шыңын бағындыру жолында қаза табады. Калифорнияда орман алқабы өртке оранды. Қызыл жалын кесірінен бір түнде 48 шаршы шақырым жер күлге айналған. Құтқару бригадасы жақын маңдағы Лос-Анджелес округі тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Ыстық жел өрт сөндіруге кедергі болып тұр. Билік тұрғындарды ескертулерге құлақ асып, эвакуациялауға дайын болуға шақырды. Эквадорда лай көшкіні жүріп, 6 адам опат болды, тағы ондаған кісі із-түссіз кеткен. Табиғи апаттан әсіресе Бонасты Агуа Санта қаласы зардап шеккен. Қазір мұнда көшкін салдарын жою жұмыстары да жүріп жатыр. Мамандар алдағы күндері орталық және оңтүстік Американың бірнеше аймағында жаңбыр жауып, көшкін артынша тасқын жүру қаупі барын ескертті. Газа секторының тұрғындары биыл құрбан айт мерекесін жылдағыдай тойлаған жоқ. Керісінше, қарулы қақтығыстан аймақ халқы түгелдей үйлерін тастап бас сауғалауға мәжбүр. Сондықтан өзге мемлекеттердегі мұсылман қауым газа секторындағы қараша үшін бір ауыздан алақан жайып дұға етті. Әлем елдеріндегі мерекелік ахуалды тілшіміз Әсия Нұрлыбаев айтып береді. Жыл сайын құрбан айт қарсаңында құлшылығын садақа беріп, құрбандық шалудан бастайтын палестиналықтардың биылғы халі өте мүшкіл. Өйткені мерекені атап өтуге еш мүмкіндігі жоқ. Көбі отбасынан жырақта, жан-жақта бас сауғалап жүр. Одан қалды, аштық пен жоқшылық оларды әбден күйзелтіп жіберген. Құрбан айтта Құдайдан тілеріміз тек бейбітшілік дейді жергілікті халық. Биыл біздің қасиетті құрбан айт мерекесін жылдағыдай сән салтанатпен атап өтуге мүмкіндігіміз жоқ. Балаларымызға жаңа киім әперуге тыйым салынды. Бұған дейінде қиын күндерді бастан кештік. Соған қарамастан ет мол, жағдайымыз жақсы еді. Биыл әбден азып тозып кеттік. Мерекелік көңіл күй сезілмейді, азық та тапшы. Газа секторындағы ахуал әлем елдері назарында. Әсіресе Индонезия мұсылмандары құрбан айт мерекесін қақтығыстан зардап шеккен палестиналықтар үшін дұға етіп, Тәңірден тыныштық тілеуден бастады. Жағдайы жететін жомарт жандар олар үшін арнайы мал сойып, құран бағыштады. Мен қазір қақтығыстан зардап шегуші Газа тұрғындары үшін дұға етемін. Қолымыздан келері осы ғана. Мұнымен қоса қайырымдылық ұйымдары арқылы гуманитарлық көмек жіберуге тырысып жатырмыз. Құрбан айт мерекесінде әлемде тыныштық орнап, қақтығыстар тоқтаса екен деп тілейміз.
Иракта да мусульмандар мал бағасының қымбаттауына қарамастан дәстүр бойынша құлшылық рәсімдерін орындап, айт мерекесін атап өтті. Газа секторы үшін алақан жайып, дұға етті. Газадағы бауырларымыз үшін дұға еттік. Құдайдан оларын азабын женелдетіп, уайымнан арылтуын тілейміз. Келер жылы құрбан айтты төрт көзіміз түгел тыныштықта тойлау нәсіп етсін. Алақан жайған бар мұсылман әлемді тыныштық жайлап, Газаға бейбіт күн орнауын тілеуде. Көптің тілегі қабыл деген. Сарапшылар қасиетті айт мерекесінен соң аймақтағы қақтығыс келіссөз арқылы шешілер деген үмітте. Әсен Нұрлыбаева, 24 кезет. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың атына құрбан айт мерекесіне орай шет мемлекеттердің басшыларынан құттықтау хаттары келіп түсті. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев өзінің құттықтауында халықтарымыз арасындағы достық қатынас нығайып келе жатқанын айтып, Қазақстан халқына бақ береке тілеген. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров осынау қасиетті күнде достас Қазақстан халқының барлық арман ниеті орындалуына тілектестік білдіреді. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон Қасым Жомарт Тоқаевқа денсаулық, зор бақыт, Қазақстан халқына бейбітшілік пен тұрақтылық тілеген. Құттықтау хаттарының арасында өзге де мемлекет басшылары мен халықаралық ұйымдардың жетекшілерінен құттықтау хаттары мен жедел хаттар бар. Қызылордада жасыл ел еңбек жасағына алғаш рет Байқоңыр қаласының жастары да қатысады. Биыл жаса құрамында 2000 адам еңбек етеді. Жасыл елдіктер таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясында елді мекендерді абаттандыру мен көгалдандыруға атсалып жатыр. Биыл бұл жобаны іске асыру үшін жергілікті бюджеттен 144 миллион теңге бөлінді. Әр қатысушыға ай сайын 100 мың теңге еңбекақы төленеді. Айта кетейік, былтыр жасыл ел жауынгерлері 87 саябақ пен гүлзарды тазалап, 10 000 тоннадан астам қоқыс шығарды. Жасөспірімдер үшін бұл жасығы демалыстың ең біріншіден жақсы өткізілуіне және пайдалы өткізілуіне өте үлкен үлес қосады. Және де біз бұл менің ойымша бір оқ пен екі қоянды ату деп білемін. Яғни адамның өзіне де сонымен қатар өзінің туып өскен еліне де үлкен бір пайда әкелетін нәрсе. Жалпы облыс көлемінде 16-35 жас аралығындағы жастардан қамтылған, оның ішінде оқушыларымыз бар, әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың балалары бар, жұмыссыз жастар бар, НИТ санатындағы жастар деп атамыз. Солардан негізгі құрамы солардан жасақталатын болады. Бұл жоба, өздеріңіз білесіздер, 2005 жылдан бері 20 жылға жуық еліміздегі ең танымал осы бағдарламалардың бірі ретінде жұмыс жасап келеді. Сарайшық ауылы тасқыннан археологиялық орындарын аман сақтап қалды. Қазір тарихи орында қазба жұмыстары басталып кетті. Жайық жағасындағы зерттеу жұмыстарын Халел Досмұхамбетов атындағы Атырау университетінен 18, Батыс Қазақстан облысы университетінен 22 студент Сарайшық музейінен 3 археолог жүргізіп жатыр. Қазба жұмыстары шілдеге дейін жалғасады. Еске сала кетейік, Сарайшық ауылдық округі бойынша 13,6 шақырым бөгет соғылған. Мынау енді жаңағы қазба орталығы Сарайшықтың енді бүкіл Қазақстанға әйгілі, елге әйгілі. Ол әйтеуір барымызша осы бөгеттер со қапшықтар қапталып, жаңа мекемелер бар, солдаттар бар, ауыл тұрғындары бар. Бәрімен жүріп осы судан аман есен алып қалдық. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықты күтіңіздер.